Қаланың іргесінде орналасқан Асан ауылының тұрғындармен жамағат бірлесе отырып, барша мұсылмандардың қасиетті мерекесі саналатын Құрбан айт мейрамын тойлап өтті. Аталмыш шара облыстың бас имамының құттықтауынан басталды. Кейін барша көрермен спорттық ойындарды тамашалады. Асан мешітінде үлкен бір шараға куә болып тұрмыз. Бұл спорттық және ұлттық ойындар арасында жарыс. Бұл жарыс қасиетті Құрбан айт мерекесінің қарсаңында сол қасиетті Құрбан айт мерекесіне арналған іс-шара. Міне, кішігірім жәрмеңкеміз бар. Жалпы халық үшін бұл жерде тек қана мұсылмандар немесе жаңағы осындай бір тек қана сол дін бір дінді ұстанатын өкілдер үшін емес, жалпы халық үшін. Құрбан айт мерекесінің қарсаңында ұйымдастырылған шарада ауыл тұрғындардың арасынан шыққан жастар боз кілемде белдесіп, кім мықтыны анықтауға тырысты. Аталмыш шараға келген меймандардың қатары сирек болғанына қарамастан, ауыл тұрғындары мұндай шараның ұйымдастырылғанына риза екендіктерін жеткізді. Өткен шара өте жақсы. Алла тағала береке бере көрсін. Діндерін салып отбасын амандық тілейміз. Балуандардың күресі өте жақсы. Жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Осындай жастарымыз, ұрпақтарымыз осындай жақсы тәрбие алып, осындай күрестерде кездесе берсін, елімізге тыныштық берсін. Шара соңында спорттық сайыстың жеңімпаздары марапатталды. Ажар Хамитова, Мирболат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК-ға, ТДК телеарнасы.